Мектептердің өзіндегі, мектептердің балансындағы компьютерларды балаларға уақытша пайдалануға беру. Бұл жұмысты біз бастадық. Мысалы, Нұр-Сұлтан қаласы өте белсенді бұл жұмысты жүргізіп жатыр. Алматы қаласы өте белсенді бұл жұмысқа қатысып кетті. Сондықтан, мысалы, Алматы қаласында бүгін 10 мыңнан астам компьютерді таратып үлгерді. Сондықтан осы мектептегі компьютерлардың өздерін уақытша пайдалану бойынша арнайы актпен біз ата-аналарға, балаларға уақытша осы білім алсын деп тапсырып жатырмыз. Енді келесі мәселе, бұл әрине де компьютерларды мектептің ғана компьютерлары емес, олар жеткіліксіз. Сондықтан біз қосымша компьютерлар сатып алу бойынша да жұмысты жүргізіп жатырмыз. Сондықтан қосымша компьютерларды да біз қазір сатып алу жұмыстарын бастадық. Жалпы біздің ойымызша 80 мыңға жуық компьютер сатып алынатын болады. Оның ішінде компьютерлар да бар, оның ішінде планшеттер бар. Өйткені біз тиісті талдау жасап көрдік. Жалпы біздің еліміз бойынша бүгін осындай компьютердің саны жеткілікті деп айта алмаймыз. Сондықтан бірнеше жерден іздеп, компьютері бар жерде компьютер алып, ол компьютер жоқ болса, онда планшеттер алып, әртүрлі жолдарын біз бүгін іздеп, тиісті шешімдерді қабылдап жатырмыз. Әрине де бұл тек қана балаларға ғана жеткіліксіз деп отқан жоқпыз. Біздің көп ұстаздарымыздың өздерінде, үйлерінде кейбірлерінде интернет жоқ, кейбірлерінде компьютері жоқ. Сондықтан ұстаздарымызды да осы тиісті құрал жабдықтармен қамту бойынша жұмысты бастап, тиісті жұмыс жүргізіліп жатыр екенін айтқым келеді.